мәселеге байланысты. Елімізде азаматтардың құқықтары мен олардың қауіпсіздігі маңызды. Сонымен қатар халықтың талап-тілектері дер кезінде шешімін табуы керек. Осыған орай аудан әкімі Ғабит Мәуленқұлов жолдауда жарияланған тапсырма бойынша атқарып отырған жұмыстарын сөз етті. Әл-Фараби ауданы бойынша жалпы айтып кететін болсам, биылғы жылы осы 7 айдың көлемінде бізге 2000-ға жуық арыз шағымдар түсті. Олардың 80%-на жуығы қанағаттандырылды. 6 айдың көлемінде әртүрлі әлеуметтік желілерден бізге ауданымызға 3000-ға жуық әртүрлі арыз шағымдар келіп түсті. Олардың барлығы дер кезінде қаралып, арыз иелеріне осы Facebook жүйесі арқылы немесе Instagram жүйесі арқылы жауап берілді. Аудан тұрғындарының ғаламтор арқылы жіберген өтініш тілектері әкімшілік тарапынан мұқият қаралады. Тұрғындар тарапынан айтылған сын шағымдар қай кезде де оң шешімін табуы тиіс. Ол үшін әкімдік қызметкерлері белсенді жұмыс атқарып отырған сыңайлы. Қазір білесіздер, әкімді алдыңызға келтіруге болады. Фейсбукке саласыз, жасалынып жатқан іс-әрекетті көрсетесіз, әкімшілік өзі барады сол жерге. Жиналғандар президенттің халық мүддесіне жұмыс істеріне сенімді. Қасым Жомарт Тоқаев халық пен билік арасының ашық болуын тапсырған. Жолдауды қолдауға келгендер айтылған тапсырмалар көпшіліктің көңілінен шыққанын жеткізді. Алдағы уақытта атқарылатын жұмыстар ел назарында болмақ.